Облыста алкоголь өнімдерін заңсыз сатқан бірнеше дүкен анықталды. Төтенше жағдай кезінде облыс коменданты Марат Төлебаевтың өкімімен барлық жерде спирттік ішімдіктерді сатуға тыйым салынған болатын. Алайда бұл шектеуге қарамастан өңірде алкогольді өнімдерді саудалаудың 7 бірдей фактісі анықталған. Оның 5-і облыс орталығында тіркелсе, 2 жағдай Шалақын ауданында орын алған. Алкоголь өнімдерін сату туралы заң талаптарын бұзған кәсіпкерлер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олардың әрқайсына 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Сондай-ақ өңірде төтенше жағдай режимін және коменданттық сағат қағидаларын бұзған 85 адам жауапкершілікке тартылған. Естеріңізге сала кетейік, қаңтардың 19-ына дейін өңірде тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында коменданттық сағат егізілді. Түнгі 11-ден таңғы 7-ге дейін жаяу жүргіншілер мен автокөлік қозғалысына тыйым салынған. Енгізілген шектеулер алдымен еліміздегі төтенше жағдайға байланысты. Біздің өңірімізде жағдай қалыпты, алайда құқықтық тәртіп бұзушылықтарына ықпал ететін шарттарға жол бермеу қажет.